осында өзің сияқты келгендер көп, мен уәдеде берем кейде, сен саған мен Құдайдың атынан өзі уәде берейін десем, шошып кетеді да, өзі не оны неге айтып отыр. Мен айтамын, Құдай бәрімізге ортақ берді ғой, рахметін сұрап қойды, қағидасы тәжірибеден өтті. Мен енді шынында мына бала көтергендердің көп көрдім. Мына кемп әсіресе мына қызылордада жүрдім, кемпірлер жетелеп келеді, мына 8 жыл болып еді, мына келінмен мына 10 жыл болып еді, бала көтермеді, анау енді басқа әйелім деп жатыр, мен келінге үйреніп қалып едім, сіздер әулиенбилерді аралап жүр дейді, соған келіп едім деп кемпірлер жетектеп келеді. Содан жетектеп келеді, сосын мен оны алдым, әйтеуір осындай ол кезде нұр болды ма білмеймін, әйтеуір тез ана шамалы дәретті үйретеміз, зираттатамыз, кейіннен қазір соболдардың бәрі енді қалып мектепте оқып жүр ғой. Біреу бір қиған жоқ, қаншамасы естен бір жылдан кейін, я жарты жылдан кейін, ой пәленше көтеріп деп. Біз оған үйреніп кеттік, солай болу керек сияқты. Бірақ кейіннен барып қағида қатайды да тоқтады. Енді келгендерге айтады, енді сен мына қасиетті меңгеру керек, ой осы бастағанда айтады, бәрін орындаймыз дейді да. Енді жағдайлар жақсы алған кезде ана бұрын өзінің көлеңкелерін құрту керек, аманат түсу керек. Өткен неге? Ол енді сен мынандай жағдаймен келгеннен кейін саған кез келген мынау ол таңдауда тұр ғой, сен кез келген ұрпақ берен Алла тағала саған бір таңдаулы бір осы номадтық осы қазақ халқының бір болашағын қалайтын сонда енді әулиелердің бір назары түсіп сол әулиелік жан өмірге келу керек қой. Сондықтан оның талабы да күшті, осы талабынан сүрінеді да қоя тұршы дейді. Түбі болады ғой, бірақ айналып келгенде шегініп кетеді. Шегініп кеткеннен кейін ол тоқтайды. Қазір көп адамдарға оны маған күні бұрын көрсетіп қояды, я өздеріне көрсетіп қояды, я мен көрдім дейді, бір баланы көрдім, бір ол сол беріп тұрған нәрсе ғой, сендерге де көрсетеді. Өйткені бала сендерді таңдайды. Мынау құрандағы әке рух деген, ертең біз өмірге қайттан келеміз, сол кезде кім біледі, осы бәріміз осы қайттан тағы біреудің қызы ұл болып келетін шығармыз бір замандарда. Бірақ біз енді сонда әке шешені өзіміз таңдаймыз, мына әке шешеге мен барамын деген сөйтіп келеді. Осындай жағдай. Сондықтан енді бұл жерде міне оған 100% мен оған уәде бере аламын, тек сендер соған лайық болсаңдар деп ол. Құдай қаласа соған бір тойлайтын дәрежеге келейік, міне айтайық халық мінекей иә. Ал енді Мұратхан енді Құдай қаласа осы ата жолындағы қазір осы мына біздің топтадағы басқарушы болып ақпарат жүргізу, енді Ерлан екеуің енді біраз енді жұмыс атқарып жатсыңдар, бірақ енді бұл әлі толық оған дәрежеге келе қойған жоқ. Біз алда дамуымыз керек. Әлеуметтік топ біздің осы құрылған, осы біздің қазіргі аз ғана осы тобымыз арқылы ертең көбейереміз ғой. Біз енді Құдай қаласа осы Құдайдың қалауымен қаншама тарихты жарыққа шығаруымыз керек. Бір бұл Шыңғысхан бабамыз анау Отырар кітапханасында хабар келіп жатыр, Отырар кітапханасын мен өзім ішіне кіргізіп тұрып көрсеткен, Отырар кітапханасын ашуымыз керек. Бұл соған біз осы біздің осы топтардың ішінен таңдалады араларынан. Қазір мен кім мына Нұрмұхаммедті келіп жатыр, әйтеуір қалам ұстайсың, ертең соның ішіндегі кітаптар зерттеу керек. Кешегі зікірде түсті, ұру таңбасынан келді деп түсіндіріп жатыр, ол ұрунаудан келіп жатыр ғой. Ұру таңбасы деген кезінде бізде екі таңбалы алфавит әліппеміз болған, сол әліппеміз сол неге кетіп, негізі соны Жүніс пайғамбарымыз меңгерген болу керек. Ол Жапониядан, бірақ жапондар пайдаланады, жапондарда жатыр сол біздің оның кезінде соны мына наймандар меңгерген. Сенде найманның ұрпағысың ғой, енді сол наймандар меңгерген, сол соны меңгеруіміз. Ол керлица айналып келгенде сол керлица болып бейнеленді кейіннен. Қазір мына біздің ат, оқ, бу, су деп қазір сөйлейтін екі немен бәрін сыйғызып жіберетін сол екі таңбалы неден қалғандар ғой. Біздің оп, еп дегеніңіз, ин дегеннің өзі сонан келіп тұр. Мына құранда көп нәрселердің бірі сол екі таңбалыдан пайда болған. Екі таңбалы әліппеден соған қаншама ұғымдарды сыйғызып жіберген. Соған енді қазір енді бұған енді біз енді осындай болады деп маман іздегенмен енді осындай мынау журналист керек еді дегенмен де үкіметтің басы олар болып келе қоймайды. Ана ақын жансаң қазіргі міне сендерсіңдер, біздің журналистіміз де біздің теле жүргізушілеріміз де ертең осы ғылымды сендерге береді. Кім біледі қандай ғылымның көзін ашатынын? Барлық салада ғылымдарға мамандар дайындауымыз керек. Мына ақпарат жүйемізді көбейтуіміз керек.
сонымен бірге енді өзімізде сол мысалы Мұратхан Енкази енді ауылдан асқан сұңқар ең бір қамшы ұстап сен осы істі мысалы мені жұрт іздемейтіндей сендер жалғастырып кетулерің керек та. Қазір дұрыс емес, жұрттың бәрі маған сұрақ қойып ана кісіне барамын сол кісіне батамын, бата беретін де сендер болдыңдар. Мен көлеңкеде қалдым керек та, өзім атқаратын жұмыстарым көп, маған алатын 49 кітап жазасың деген әлі қайда ол. Соған енді өзіңнің қандай айтатын пікірлерің бар? Енді ел арасында да небір небір азаматтар бар ғой, мен айтарым ол азаматтарды да ортамызға шақыру есебінде үндеу тастасам деймін де. Енді айналып келген кезде әркім қу бастың қамы емес қой, ел болашақ ұрпақ үшін деген секілді. Сондықтан қаншама осы ата жолында, ата жол жазбаларына қаншама құндылықтар тұр, соны кішкене үңіліп қарап бағаласа деймін. Енді қаншама жылдан бері айтып келе жатсыз, 17 жыл болды ма. Сол енді, бірақ мен бір байқағам, енді уақыт алланікі. Ол біз енді өмір арнасында уақыт қысқарды бірақ, енді тіптен қысқара береді. Қысқарды. Иә. Соны сездіртті. Ол ағып кетерімен біреуді жағаға лақтырып жерсе, біреуді алдыға демейтін сезіліп тұр. Сол енді соны сезіне білу керек деп ойлаймын. Ол айналып келген кезде сізге де, ана кісіге, мына кісіге емес, әркім өз үшін өзіне керектігін танып, ізденіп талпыну керек деп ойлаймын. Сол үшін енді небір азамат қасиеттілер бар ғой, солар болса ақтыққа талпынып, осы елімізге үлесін қосса деген пікір білдіргім келіп отыр. Қазір енді мынандай, енді қазір Құранда айтқан ғой, ақындарға шайтандарды ертіп қоямын деген, артындарға азғындар ереді деген да. Ақындарға азғындар ереді, соған енді кезінде анау шулады масхабтан, ақын болса болды, ол шайтан енді болды, ол ақын деген дұрыс емес, шариғат дұрыс емес деп. Жалпы айналып келген кезде философияда барынтан, мына философ ойшылардың айтқанын ақындар да айтады дейді да. Ол деген ақын деген ойшыл болу керек. Қазақта ешқашан да ақын мынау төменгі дәреже, қазіргі дәрежеде болған ойшыл болған. Құранның үніменен Шәкәрім атамыз айтып кеткен ғой, біздің жыр, жыршы, жырау бәрінде тұрасаң Құранның үнін тұр. Қазір біз соның өзінше қазір өздерің толық меңгермегеннен кейін оны тыңдап жатқан жоқсыңдар, оқып оны оқып көрсеңдер шынында Құранның үні шығып тұрады. Құранның үні деген сөз өзің ғана сөз мұғаны танып тұрасың да, Құранның аятын көбірек оқысаң сондай. Енді қазір енді сенде де сондай ақындық болу керек. Яғни сен осы ақындықтың мектептерін сендер соны жалғастыруың керек та. Қазіргі сонда халық анау жазып жатқан, біз қазір 760 па 780 бір жазушылар одағында мүшелер бар, одан да басқа небір тіркелмеген ақындар бар, оларды оқымайды, соған келу керек, өйткені онан нәр ала алмайды, ана өзінің жүрегіне қуат ала алмайды да. Олар ұйқас болса болды, иә ұйқас болса иә дүптетті өзінің керегін алып. Сонда енді сенде бұрынғыдай осындай бір шабыт, бірдеңе пайда болды ма? Енді осы тақуалықты меңгеріп, киімді меңгергеннен кейін аяқ астынан бір албыр сезім, немене сөздер ағылып келе қалады да, бұрын жоқ болған. Ол енді мен ақындық дегенді енді былай айтқан кезде шыны керек ана немене дейді ғой, шығармашылық, иә оның өзін нашар жазатынбыз мектеп кезінде. Ал енді мынау бәлкім текте тұрып ма, жазыл бұрынғы ата тектен келе жатқан бір ма, жоқ аруақ шалып тұр ма, аяқ астынан осындай шабыт келе қалады да. Енді жалғасы болатынына да сенімім, ол енді уақыттың еншісінде ғой. Әрине өзімізге де байланысты, тақуалықты тереңдеп меңгергенге байланысты, сынақтардан өтумен байланысты, кезеңдермен өтумен байланысты. Адамдармен жұмыс істеп қуат алмастырып әлемге ақ қуат қосумен де байланысты шығар. Енді алладан сый сияпатымызды алу үшін. Енді мұны мен бір құпиясын айтып кетейін дерге. Мынау ақындық деген енді ол енді бір кезең, онан өтесің ақындықтан да. Ақындықтың бұл кезеңінен де өтесің, ол міндетті түрде шабыт болу керек. Енді қаншалықты өлең жазасың, ол өзіңнің
мына қаншалықты берілген жобаға байланысты. Мен өз басым осы ақындыққа жалғандым. Оның да өзінің бір хикметі болды. Хикметі болып, сосын енді мен тоқтамай өлеңдер жазып жүрдім. Бір жағынан бұның құпиясы неде тұр? Анау шабыт келді, сөз келді, үн келді, оны тоқтатып қоймау керек екен. Соны жазу керек екен. Ол сен оны біреуге оқыт, оқытпа, бірақ мен таратып отырдым да. Сосын не басталды, маған кіреді да, шабуыл жасады. Мына дейді, өлеңде дейді, буын жоқ дейді, мақам жоқ дейді, ұйқас жоқ дейді, сөйдейді да, сосын мен білмеймін ғой, буын дегеніне, мақам дегеніне, ұйқас дегенді білемін айтып, ана соңғы сөздер ұйқас келу керек, ұқсас келу. Соны ұқсас келуге тырысам да өзім. Бірақ анау үн келіп тұр, ұқсас келмейді, кейде өзіме түсінікті сияқты деп жаза беремін да. Жаза бергенін білмеймін, қазір 5-6 кітаптай бар енді өлең. Бір 5-6 кітаптан онан да көп шығатын шығар. Оның арасында поэма да апта жаздым ана ата жолы туралы. Сөйтіп жүргенде бір күні ойландым да, осылардың буын деген не екен дедім да, сосын ояндым. Ең менің жаңағы сыйынатым да бар енді Абай менен Шәкәрім атамыз ғой сосын. Алдымда 4-3 шумақ Абай атамыздың өлеңін алдым. 4 шумақ Шәкәрім атамыздың өлеңін алып, бір-біріне ұқсайды мынау. Ұғымды беріп тұр. Ұрық жан. Ұқсас ол бір-бірін аңдап. Сосын ортасына өзім кіріп кеттім да, өзім 4 шумақ жаздым. Ортасына жаздым. Сөйттім де, тұтас бір өлең қолымды салып кеп жібердім. Facebook бар не, тағы басталды. Мынада ұйқас жоқ, мынада буын жоқ. 2 күн күттім, сосын ойлаймын, сонда қалай сонда? Абайда ұйқас жоқ, буын жоқ. Бұл ақындар не болып кеткен қазір? Бұл өзгеріп кетті ме, өлең жазу деп? Сосын енді жаздым мен, ой айналайын дедім, мынау анау тұрған 3 шумақ Абайдан алдым дедім. Алдыңғы. Ортасындағы өзімдікі анау 4-ші. Соңғы 4-ші Шәкәрім атамыздікі. Сендер кітап оқысаңдаршы, кім болса деп жаздым. Сонан кейін сен мен көр қазақ жалпы ақпараттық қоғамына буын санау ұйқас деген жоғалып кетті. Шынымен жоғалып кетті. Сосын мен таңғалдым, бұған да бір септік бар еді екен деп. Сосын енді тағы не болды? Соны түсінгенім, анау келгенін тоқтатпай шыға берсең қуат келе береді, көт адам сөзде қуат болады дегенде, сенің сөзің арқылы Алла Тағала жазалаушы қасиет береді екен. Сөзің арқылы. Бірақ сен сонда ол кезде менде жындылық бар енді. Сосын не істейді? Ата жолын анда да жамандайды, мында да жамандайды. Сосын арасына кіремін. Арасына кіріп аламын да, сосын жаймен басында үндемей жаймен бір жақсы сөз айтып кіріп аламын да, артынан сосын ата жолын қоса бастаймын. Ата жолын сосын ақылды қосқан кезде тіптен кетеді жұрттың бәрі сол. Бұны соттату керек, ана прокурорға беру керек деп. Мен де қайтпаймын сонан. Ал басталады өлең, мен де соғыс басталады. Сөйтіп жүріп, ақырында сосын жаңағы жазамын анау Мек Мәдинада Мұхаммед, Түркістанда Құлқожа Ахмет, Маңғыстауда Пірбекет, Арыстанбан Пірім боп, мына пенделердің атып өттім бар. Сөйдем жаңыл тарса, соны сөйтсем, шында бәрі қирақ болады деген бәрі. Білмеймін ғой оны. Сөйдем өлең, сонан кейін ақырында маған ескертті әр оғын түкті бәрі. Мұнаң доғар депті мұн. Соны сұрасам, доғар деп, неге десіп сұрамын ғой менде? Иманыңды жоғалтасың деп. Сосын қойдым. Қайта ана иман бер деп сұрады деді. Сөйтсе мына маған түсті ғой жазалаушы қасиет деп. Ана сөз арқылы кез келген жазалауға болады екен да. Бірақ оны әлде де доғарған жоқым. Әлде де келет бір қарасаң ол енді ол құрып бара жатыр соның менен. Соны тоқтату керек. Енді менен басқа оны кім тоқтатады деген ой болады да. Сосын анан түртем. Орамалың жоқ деймін, шайтансың деймін, неше түрлі сөз айтамын. Енді қарасаң оған сосын бат бір атты басады, ішіндегісін бәрі шығарып. Кәне мен боқтағандай қылды. Соғасын айтты, жаңғар сықыр дейді, анау мен әумен дей саламын да. Бұрын да сөйтетінім, жалыңа жұман жұртқа сен әумен дейтін тұрмын да, не болды. Сөйтсем оның бәрі дұрыс емес, қайта оған ана саған иман берсін деу керек екен. Міне осы мен 7-8 жыл бойы соның пайдадан ақырында жұрттың бәрі менен қашатын болды. Сосын бар жерге кірсем, сәлем тоқ берген деп, кәдімгі компьютерден шығып тұрады деген ғой. Болды енді, оны мен кіргіздірмейді, жауап бермейді деген сөз ғой енді. Ана алып тастаған екен да, бүкіл мына масхат кіргізбейді. Сондай сөйтіп жүріп, Мұхаммед Ахмет деген Ахмет төре дейді, осында академик кісі бар. Ақын өзі сондай бір дәрігер, академик қой. Сол кісі бір күн жазыпты не. Осы тоқ бергенге дейді, біреулер қарсы шықса телефон жоғалып қалады екен.
анаусы сынық компьютер сынып қалады екен деп сөйтіп жазыпты. Неге деп? Сонан бастал, бұл деген трёл, бұл деген сондай қарғайт, бұл деген сондай деп, екі күн әбден жаз бүгін. Тыңдап болды, мен шаршап кеттім аналарым. Сосын айтып, сендердің бәрін ақмақсың, надансыңдар деп жаздым да. Әй, сендердің құл темірлеріне өздерің аруақтарыңа қарап тұр, жақтырмай тұрған. Мен сендер тәңір қылып алдыңдар ғой дедім да. Мен тәңір емеспін оны сындыратын деп. Бұл не? Бұл тәңірлік деген ала осындай, осыны меңгеру керек екен. Міне, бұны неге айтып отырмын? Сендерге қазір көбірек жазып, сол топқа түсу керек, сөз майданынан шығып, біреуден жапа көріп өліп, біреу сендерді кәдімгі жаңағы енді қанша деген қазір ақпаратты қарсылықым бар ғой, тығылып қалған менде. Осы жан жаққа түсу керек, айтқызу керек, ата жол серіктеу керек, әруағың дұрыс емес деу керек, соның бәрін айтқыздырып, сендер соған кәдімгі басып, арасында енді мен сияқты жаңағыдай арықтың астында емес, қайта бата беріп кету керек, Алла сендерге иман берсін деп. Осы мінекей осыны көбірек. Сосын жағдайда ол осымен саған қорған береді Алла Тағала. Осымен саған сосын мына әйелдерге де қазір айтуға қорқады. Өйне анау тіл дейді, анау қайта керісінше соны айта беру, көп тарата беру керек. Сендерге анау соларға анау жыны келу керек, айту керек. Сол кезде алдыда сендер таласып тұрса, келесі жағдайда ана сөз сондай сөздер кірмейтінде Алла Тағала қорған ар салып деген содан жиналады. Алла ардың сауытын береді дейді ғой. Бізге сол сауытты алуымыз керек. Міне осы мына Алла жолында соғыс деген осы, мына сөзбен ақпаратпен соғыс керек. Бұл жағын мына сөзді бірінші орынға қоюым керек. Қандай жағдайдан болсын, мен ұят, ана өдеттіңі жүрген жерде айта беру керек, айта беру керек. Тіптен өзіңнің ала бір не қылатын болса, күйеуіңе де айта бер, есемін тапты айта бермейді. Боқтасын, ұрсын, қарама. Ұмытып кетті, бір екі үш күннен кейін тағы да басынан бастасын. Сөйтіп жеңесіңдер, сөз жеңеді. А сендер неге? Анам күйеуім боқтайды, анау ұят, арау ренжиді, тоқтатып қоясыңдар да. Қайда сендер соны айта беру керек. Мен өзімнің туған туыстан 1200 шақырымдағы тұрады туған туысқан індеріме 4 жыл мен жұмсадым. 4 жыл барып соларға барам, кейде жылына 2 рет барам, әңгімелерім жиып аламын да осыны айтамын, жиып аламын да осыны. Ақырынан кейіннен мені көрсе қашатын болды. Дым жым жылас, иә келін жоқ, не жоқ. Бұл жаңа ғана жүрген еді дейді да, тығып қалады бәрі. Сөйтсем мен ана барғаннан кейін біреудің машинасы бұзылады, біреудің нәрсе қирайды екен да, осы ағамыз келсе бәрі қиратып кетеді дейді екен соны. Ол емес қой, аруаққа сөйтіп ескертеді ғой. Сөйтіп түзеді. Құдайға шүкір түзелді. Сондықтан осы мына халыққа да, мына сендер арқылы жақсы болды, осыны айту керекпін. Сөз алда тұру керекпін. Егер де әйелің сөзін тыңдайды ма, ол сен бақытсың. Бірақ енді соны шектеліп қалма, сен ізденіп енді сол енді айтып отырмын, келін енді сөз тыңдайды деп. Сен шектеліп қалма, сен ізденіп осы ата жолында сен анау өзіңе сен менің айтқанымды ғана мұратқанын қайталап айт. Әр осы тақырып керек деген сол. Сен тақырыпты өзің еркегін таңдап отыру керек. Сол тақырып ана жазыла береді. Ол қанша деген бой өрісіне қалады мінекей. Сонда ғана сен мына қазір жұртты 3-4 жылда осындай тәрбиелесең, Құдай қаласа сендерді 5-6 айда неге сендеріне ұрпақты болмайсыңдар? Соған жетіп біткен біз үлгі қылуымыз керек. Сонан кейін енді тағы бір халыққа таныстарын, сендер қалайда өздерің мына арам ас жемей өзін дәретпен жүріп, қазір ғана мінекей мына Нұрмағамбеттің енді айтып кетейін, Нұрмағамбет қана мына орындап жатыр. Мына қамшыға келгендер мен тапсыратын тұғым бұрын. Мына ерлі зайыпты болатын болса, сендер әуелі мына төсек қатынасты тоқтатасыңдар десе көбісі айтты, қайдан дейді. Иә дейді да, бірақ белгілі болды, өтірік айтатын енді танып тұрады, өйткені қамшылаған кезде ұрықтың иісі бұрқ етіп шығады да. Мен сезіп қоямын, тердің иісі шығады, бәрі сезіп. Бұрын мен ана не кимейтін тұғым иісін біліп тұратынмын. Қазір енді сезбеймін, жақсы болды анау тұмсығыма киіп тұрамын да мейлі. Қарашығым, өйткені тәртіп, енді бір жағынан тәртіпті дұрыстап келе жатыр ғой. Сосын көбісі айтатын, сен мынау мал сияқты төсек қатынасты доғарыңдар деп. Мал сияқты ол кез келген жақтың емес, ол мына ерлі зайыптың белгілі бір күнді белгілеңдер. Соны білетін болсын. Құранда да сөйткен ғой. Нәпсі деген қытымырлыққандықтан сен алдын ала дайындаңдар деген. Алдын ала дайын, мысалы сен мына жұма күні қатыны сондай төсекті қатынас болатын болса, соны айтып қойып оны білу керек жұма күні. Дайын болу керек. Бір апта дайындалады. Сенің ұрығыңда тазарып соған дайын болу. Сол жауапкершілік болды да. Сол ана арам тамақ жемеу, сондай бәрі сол бәрі әсер беретінін білу керек. Бұл бір жағдай. Сосын қазіргі
жаңағы сендерге дұрыс ойында батқандарым, мінекі дұрыс, бұл қамшының кезінде оны құтылдағарып, соғысын жаңын сондай бір талаппенен, бір сондай кезекпенен болатын болса, соның өзі тәрбие. Оның ба? Осының өзіңді әсері бар, мінекі. Сосын енді қалған енді көп айтыла береді ғой. Сонымен жүрсеңдер, сендер ана бұрынғыларға қарағанда қуатты, олардан бұрын 3-4 есе тез меңгере аласыңдар. Сыйымдылық, ана тазару дегенді соған мен де ойладым. Соған құлшынды бар тұрмыс енді. Әрине енді оны бірінші бақ бала ғой. Ал енді бірақ бақ бала болғанда да қазір енді түсінеді, қазір көбісі ой балам көп анау дейді да, сол балдардың бәрі ертең көбісі жоғалады. Оған үкім түскен 5-6 жасар балалар көп өледі, кейбіреулер ержетіп өледі, өйткені оның тағдырларын біз әке шешелері көбісі жықпай жатыр. Осындай жағдайға тағдырын балдарым, қазір ол ондай қауіп бәріміздің бар. Мен осы қауіпті сезгеннен кейін түсіндім, біздің ана баламның нағашыларын жағы мүлде әзірік кеткен. Мен балдарымнан өзімді таба алмадым, балдарыма қарайын, мен өзім жоқпын балдарымда. Ей, мынандай жасымда мен мұндай емес едім ғой. Деп мына өзімнің бұрынғы қайратымды, мен өзімнің мына қимылымды іздеймін ғой, ондай жоқ мен балдарымда. Сосын не болды деймін, қарап отырсам бәрі әйтеуір нағас жағынан әйтеуір сол момындық дейдің бәрі бар да, ана жағы жоқ. Сосын барып кейіннен барып түсіне бастадым, мен тек құрған екен ғой, жоғалған енді бізбен. Біздің әкемізден, қарындасымызға айтып, інімізге айтып сондай тек жоғалған екен. Сосын мен Алла тағаладан сұрадым ғой, тек түзеу керек Алла тағалады. Соған маған хабар келді. Текеметіңді өзгертуің керек деді да. Текемет деген ғой өледі. Текемет, қалай текемет өзгерді? Сөйтсем ол төсек жаңғырту керек деген сөз екен да. Құлан, текеметіңді өзгерді, астарын сөз керек та. Текемет өзгертуің, осындай сендерге де айтып отырмын кейін. Текемет, яғни төсек жаңғырту керек. Яғни ол әруақты қуат, мен балдарыма жаңағы келетін тосынан әруақтар қуат қосылу керек, қолдау керек. Мен әкесі мен болғаннан кейін балдарыма енді мен тағы әйел алсам ол жақтағыларына қуат қосылады. Сонда қасиеттер балдарыма беріледі. Кеңіне бастайды. Керісінше біздегі тұрып қалған нәрселер ана жаққа қарай ауады. Аруақтар, мың жылдық құда деген ғой, мың жылдық өмірді ұзартады деген сөз да. Құда мың жылдық деген сонда тұр екен. Соны түсініп тосын барып мен іздендім енді. Құдайдан оны әйеліміз екеуміз бірден түсіндірдім әйелге, жаңа мен айтып шет жағады. Сосын әйелім мен тақиялы періште болдым, әйеліміз деп кетті. Ана пәленді қалар оны сұраймын, намазын көрсетеді оны, шашын жайғанын көрсетті, анау болмайды. Сонымен 5-6 жыл шаршап қойды, болды енді, ол тақырып жабылды. Сөйтіп жатқанда аяқ астынан сынақ түсіп кетті. Міне ол аяқ астынан сынақ түсіп кетті. Осын жағдай бәрі сендердің бастарыңнан өтеді. Біз осындай бірімізбен мына бұрынғы туысқандық жүйелерді араластырып, осының бәрі немен жүр? Тек қана мына Құдайдың қалауымен, әруақтың айдауымен жүргенде қана сендер бақытты бола аласыңдар. Қазір мына басы бос жүргендер, немесе мына күйің қазір уақыт келді, мысалы күйеулерің жастарын келді. Күйеулерің жас, бұл еркектің бәрі қуат тоқтамайды, бел қуаты бәрі бұл ертең қайта сендердің күйеулерің тазармай жүргенде тоқтап тұрған жер, ол тазалып рухани қуат жерін ала бастаса, ол кәдімгі жастық қалпын жалғана бастайды баяғы 40 қалпында. Ал ол кезде ол белді қуат сендерде қазір етеккірлерің тоқтаған кейін, сендер қазір сарғарым бәйбіше болып сар қуат меңгеруің керек. Сендер немелерге қуат беретін уақытың кезде сендер ол күйеулеріңе төсекте қызмет жасауға болмайды. Міне сынақ қазір осындай болды. Міне ата жолындағы қазір мына сендер көбісің кемпірсіңдер ғой. Міне кемпірлердің сынағы басталады. Мен әлі әбден бекі басын сосын айтайын деп жүрмін. Енді айтатын уақыт келіп қалды. Жұртқа кемпірлердің сынағы басталады. Өйткені анау күйеуден келген ана ұрықты қолын сендердің етеккілерің тоқтаған, оны қорыта алмайсыңдар. Ол сендерге ертең ауыр жүк болады мінекей. Жандарың қайттан қараңға қалады, маңдай көздері жабыла бастайды. Ал не істейсіңдер? Маңдай көз жабыла бастайды. Басқа жаққа жалғанып кетеді. Сондықтан енді осы күйелерге түсіндіру керек, осын қалайды осын шешім табу керек. Бұл үлкен сынақ. Шынымен сен қазіргі 90-100 жасағы кәдімгі ешқандай ауырмайтын сарғарым бәйбіше өмірден өткізгің керек па? Осыларды мен керек. Бұл қазақтың дәстүрі. Бұл артында тұрған бір емес, мұның артында біздің бабаларымыздың үлкен жан ғылымы тұрған. Әркім жасына қалай лайықты. Бұл неге? Әйелдердің жасы ұзақ болса, біздің ділдің қуатымыз көп, біздің немерелеріміз, біздің олардың да қуаты артық па. Кемпір болған жерде
ол өсім өнім де болады, онда тазалық та болады. Сондықтан қазір сендер осы заманның дайындаватқан кемпірлерімсің. Яғни айтқанда бұл енді менен сендердің жетекшілерің болғаннан кейін ол енді бұл жан жақты маған да нұрлы хабарлар береді. Амал жоқ, сендерден сонда кемпір дайындау керек болады. Соған көнбегендер қашасыңдар, көнгендер қаласыңдар, ол сынақ келеді. Ол туралы үшінші кезеңде айтылып тұр. Иә, мен сол кезде айттым ғой. Енді басталды ғой енді. Иә, үшінші кезең соң бол. Мен айтып өткенде былтыр ақпалар жинап айттым ғой. Енді алдында тағы бір кезең тұр. Деген сонда біз қайда қаламыз деген де? Сен әлі біз ол кезеңді меңгере алмаймыз. Енді жоғары кезең бар. Оған санаулақ жетеміз. Яғни осы бұл әлеуметтік топтың жоғарғы дәрежесі біз ана халыққа таза ақпарат, әулелік тұрғыда ақпаратты алып беріп, қазаққа халқын алда жетелеу үшін, болашақ біздің осы ғалымдар, небір даналар шығару үшін біз осындай арамыздан кемпірлер менен ақсақал шалдар, батагөйлер дайындауымыз керек болады. Бірақ оның бәрі мен тағы да өзім ойлаймын, біздер солардың бәрін жинап алып бір Қызылқұмнан бір ауыл ашып шалақта бөлеп өзім малымыз бар сөйтіп тұратын болсақ деп та оған да жетеміз. Солай біз әлемге үлгі болуымыз керек қой. Ол да оңай емес. Алдыңғы арбаның жүгі ауыр болады қашанда да. Сондықтан ол жағын да ойланыңдар. Қазір енді шын ғой, енді байларың қаншадығымен енді сендерге қуаттанып жатыр, жан еніп жатыр, ол қуат ене бастайды. Сосын сондай кезде байларға түсіндіру керек, әуелі тазару керек, бақсылықты меңгеру керек. Өйткені анау алатын тоқалдарың ол ертең шайтан болып шықса бітті, ол өзіңді құртып жібереді, өмір жақынды қысқартып жібереді. Сондықтан ол бақсылық қасиет керек міндетті түрде. Бақсылық қасиетсіз еркек ол іс кәсібайтын дүние. Сондықтан мүмкін Нұрмағамбет осы бастан өшімін қазіріне болсын ба, ертең кім біледі, қаласаң 30 бала беретін шығар. Осы бастан саған соған дайындалуың керек. Әрбір күніңді міне онда ақылдың талабы деген сол адамның мақсаты болады да. Сен не үшін өмірге келдің, алдыңа мақсат қойып сен бұл өмірден нені меңгеріп кетуің керек. Саған енді алла тағала көрсетті ғой аспанда, соны меңгеруің керек. Бірақ оның жолында талай қиындықтар болады, талай әйтеуір сынақтар болады. Алла тағала бірақ енді бір несі, мен енді көп сынақтан өттім деймін ғой, бірақ қарап отырсам қазір ол сынақ емес. Қазір қарап отырамын да оның бәрі сынақ емес екен ғой деймін да. Кезінде бір енді қиын алдық, өте бір қалай болады деп бір өзім қалған уақыттарда болды да, бұл не болды деп кәдімгі анау сол яссауымыз жердің астына қашып кірдім деген сияқты менде де бір жағдайлар болды да. Ол тау шәкәрматан тауға қашып кете алмайсың, қайда барамын деп ішінде баратын жер болмай қалған уақыттар болды. Астана келердің алдында сондай болды. Сосын әйтеуір астана хабарласып болар айтып осындай бір пәтер алып қойған екен. Соны келімді ол рахаттанып жаттым, жеті ешкімді есік тас қылып іліп алдым да болды. Ешкім кірмейді, қай уақытта кір деймін сол күнде кіресіңдер деп. Осындай жағдайдан өттім мында. Сөйтсем оның бәрі сынақ емес екен, бәрі жеңілдік. Сондықтан ол алда қандай нәрсе ол білмейміз, бірақ сол ана қазіргі осы бүгінгі күндердің қиындықтарының бәрі сынақ сияқты болып жүрген менде ертең ана жақсылығына жеткен кезде өзің өкінесің да, сол кезде мен қиналмай ақ қойсам да болатын еді ау деп. Ол қайта сол бәрі маған берген алланың жеңілдеген ғой деп. Мынандай жақсылыққа жететін бүгін кезде мен неге соншама соны қоймадым деп, әлде де сол кездерді сол уақыттарда көбірек алып қалуым керек еді деп. Осы ой бәрінде де болады. Яғни Сүлеймен пайғамбарымыз кезінде өзінің әскерлеріне айтқан екен, біз бір түнде бір кезеңнен шатқалдан өтеміз бірін. Сол кезде аяқ астарыңа не ілінсе соны ала беріңдер, көтергендеріңдерді. Сосын біреулер айтып, ой бұл кісіде еркет әбден жүр, соны өзім шаршап келе жатқан тағы жүрсек деп та алдық деп айта салайық деген да, сол қапшығымен кете беремін ғой. Сосын енді біреулер айтты, соны бекер айтпайтын шығар, қапшығымыздың ішіндегі ана керек емесін тастайық деп жарты қапшықтан босатып алып соның аяғын ілінген салып алған екен да жарты қап. Сосын біреулер айтты, ол енді бекер айтпайды бұл айтса деп бәрін қапшықтарын босатқанда не де болса соны тәуекел қылайық деп сөйтіп, сосын күнді жарықта қара, ал енді қапшықтарын қара десе, сөйтсе ол алтын екен де. Алған несі бе ана біреулер дым алмай шыққан, біреулер жарты қаптан алып шыққан, біреулер ана тыңдағанда бір қаптан алып. Міне біз де сондаймыз, міне үш кезең деген сондай ғой. Қазір кезде сендер енді қапшықтарыңды көбірек босатып ана күнәдан талар көбірек алтын алу керек та, осыған сондай кезеңдер. Осыны өйтіп жатсыңдар, сондықтан күнәдан өздеріңді өз аямай кәдімгі қайта мынау саған үш күн ораза тұт десе, сен алты күн тұт,
Меған, мен тіптен айтым қосып, қосып қайта-қайта айтады да, ораза тұрып бір едім. Мен айтым қосып, қайта-қайта айтқыза бергенше, 3-4 жыл ораза жүрейін дедім да, бұрынғай. Сөйтіп жүрдім. Мен неге қайта-қайта мен оразамды айтқыза беремін осы әр уақыттарға дедім да, болды мен бітті оразам дедім. Сонымен жылда ораза тұттым. Қазір де мінекі Абылай хан атамыздың жарыққа шығуына байланысты ауызды бекіттім дедім де, бір жағынан қуандым, осы дұрыс болды деп. Абылай ханға рахмет дедім, дұрыс дедім. Жеңілдеп қалдым да енді, соны сылтау бар қазір. Бірыңғай ораза ұстап жүрміз. Енді әрі қарай тағы анау Шыңғыс хандан тамын орасы, оны ораза ұстап кете беремін мен. Осылай болу керек те, адам өзі ерікті қылықты болсаң. Ал жарайды, біздің ма немізде таусылады да енді.